Еліміздегі ауыл шаруашылығы техникаларының 80%-нен астамы тозығы жетті. Қайтпек керек, өтіл алымды алып тастағаннан мәселе шешілеме. Автопаркты біз қалай жаңартуымыз тиіс. Елдегі отандық өндіріс соңғы 5 жылда қаншалықты дамыды деген үлкен бір маңызды сұрақтардың жауабын қазір ашық алаңда іздеп көрсек. Ассалаумағалейкум. Соңғы кезде бұл мәселе дүркін-дүркін көтеріліп жүрген білесіздер. Осы себепті енді оқырмандарымыздың сұрауы бойынша бұл тақырыпты ортаға салып отқан жайымыз бар. Қош келдіңіздер, қымбатты спикерлер. Өздеріңізді таныстырып өтсем, парламент мәжілісінің депутаты Жигули Тайрабаев ағамыз келіп отыр. Көптен күтіп жүрміз өзіңізді. Рахмет. Қазақстанның өнеркәсіп инвесторлары одағы ұйыл вице-президенті Әліби Сұлтан. Ауыл шаруашылығы министрлігі техникалық жарақтандыру басқармасының басшысы Бақыт Ілиясов. Мақсат шаруа қожалығының басшысы Тәуіртай Қанағат. Және Мереке Исмағұлов есімді шаруа қожалығының иесі қазір бізбен онлайн байланысқа шығады. Ол азаматта біздің эфир барысында пікірін білдіреді. Жаңа айттым, еліміздегі ауыл шаруашылығы техникасының 80%-ден астамының тозығы жеткен, оның ішінде трактордың тозығы 79%, 15 жылдан астам пайда болған, пайдаланылған комбайнның үлесі 54%, сепкіштер 86%, дестелегіштер 60% құрайды екен. Дәл қазіргі уақытта елімізге ең қажетті техника бұл трактор мен комбайн. 65 мың трактор керек екен бізге. 43 мың егістік алқабына 43 мың комбайн керек. Бұл ресми сандар. Солай емес пе? Иә. Неге бұлай болды? Жетіспеушілік қайдан пайда болды? Айта береміз бе? Айта беріңіздер. Онда мына бірінші студияға шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы өздеріңіз білесіздер, 1 қыркүйек 23 жылы мемлекет басшысының жолдауы болды ғой. Мына әділ Қазақстанның экономикалық бағыты туралы. Сол жолдауында мына ауыл шаруашылығы техникаларының тозғандығы туралы нақты ол кісі дәйекті түрде тапсырма берді. Президенттің өзі бірнеше рет айтты. Иә. Содан 1 ақпан 24 жылы мына үкіметтің кеңейтілген отырысында да осы мәселені қайталап, мынау отандық жаңағы ауыл шаруашылығымен айналысатын азаматтардың техникасының тозығы жеткендігін тағы да баса қадап айтты. 80%-ға жетті деп. Енді бұл айтылу, соны жаңарту туралы ол кісі нақты тапсырма берді үкіметке. Мәселен, тек қана сол ауыл шаруашылығын 10%-ға жылына 8-10% арасында жаңалаттыруға шешім қабылды. Оған 450 миллиард теңге ақша бөлу керек деп өкіметке тапсырма берді. Жаңа сіз өзіңіз дұрыс айтып тұрсыз, мына цифрлар дұрыс көрсеттіңіз. Бізде Қазақстанда бүгінгі күнде 149 мың жаңағы техника бар, жер айдайтын тракторлар. Одан мына жерде 38 мың комбайн бар, егін жинайтын. Басқа жаңағы оның тіркемелі техникаларды айтпағанда. Енді былай қарайтын болсаңыз, бізде бүт Қазақстан бойынша 300 мың әртүрлі формадағы фермерлер жұмыс жасайды. Сонда былай ана бөлсеңіз, сонда бір шаруаға бір екі техникадан келеді. Ал енді соның 80%-ы тозығы жеткен ғой. 150-дің 80%-ын көбейтсеңіз, 100 мың техника тозығы жетіп тұр. Ал енді сондай тозығы жетіп тұрған техникамен біз жаңағы президенттің берген тапсырмасы бар, жаңағы 2.5%-ға біз жағы еңбек өнімділігін арттыруымыз керек деп. Біз қалай арттырамыз? Сондықтан бұл мәселені президент өте дер кезінде көтеріп отыр. Енді мақсат мемлекет басшысының берген тапсырмасын өкімет басшысы болып, жаңадан енді өздеріңіз білесіздер, Бектенов Олжас Мырза премьер-министр болып сайланды. Ол кісіге сол 7 ақпан күні тиянақты жаңа 450 миллиард теңгеге жеткіз техниканы жаңалау туралы деген әңгіме тенақты әңгіме болды ғой енді. Сонымен ол кісі осы наурыздың аяқ жағында 100 миллиард теңге бөлу керек техниканы жаңалауға, лизинг техники алуға, анау зауыттарға көмек жасауға сондай әрекетке барды. Енді өкінішке орай біз енді мынау осы сіздің сұхбатыңыздың кездесудің жаңа барысында да өз ойларымызды айтармыз. Бірақ та сол өкінішке орай сол бүгін мамыр айының 21-і әлі көктен ақша түскен жоқ.
Ал енді қазір көктемгі дала жұмыстары басталып жатыр. Вот көктемгі дала жұмыстары бүгін керек техника ғой. Бізде жасыратын жоқ 18 зауыт жұмыс жасайды. Осы отандық ауыл шаруашылық техникаларын құрастырумен әртүрлі жаңағы техникаға дайындайтын 18 зауыт жұмыс жасайды Қазақстанда. Олардың барлығында көптеген азаматтар, жастар жұмыс жасайды. Олардың барлығы тиянақты уақытылы айлығын алу керек. Ол ақша жаңа берілген ақша ол сол зауыттарда барып қалып қалмайды. Оның бәрі айланып түседі. Вот, бұл енді айта берсек, бұл қазір цикл бір-бірімен жалғаса береді. Жалпы мемлекеттік деңгейде қазір бүгінгі күнде ауыл шаруашылығына деген өз жаңағы оң өзгеріс, оң көзқарас бар. Бар, бар, бірақ жаңа өзіңіз айттыңыз, бір тиын түскен жоқ деп, енді көзіңіз ашқалы бер ауыл шаруашылығында жүрген азаматсыз ғой. Сондықтан біз ойлаймыз, біз енді мынау заң шығарушы орган ретінде біз бұл төңірегінде бұның әлі де талай әңгіме болады, әлі де талай талап болады. Аймақтан келіп отырсыз ғой, қаншалықты қатты сезіледі? Енді қараңыздар, мен қарапайым шаруамын. Бұл мәселе жаңа ағамыз айтып жатыр ғой. Анандай ақша бөлінді, мынандай ақша бөлінді. Бірақ ақша бөлінгенде де нақты салаға, маманына бөліну керек қой, дұрыс па? Мысалы, элементарный мен сіздерге айтайын. Элементарный МТЗ-80 деген трактор бар, 1 миллион теңге тұрады. Мысалы, мен 1 миллион теңге мен ақсатам. Жаман элементарный. Мысалы, оған ешқандай өтел керек жоқ. 80-ші жылғы шықса да әлі бір жерін ауыстырып жүргізіп келатырық мысалы. И себестоимостын аяқта 11 миллион тұратын 82 ма жаңағы МТЗ-80 деген трактор мысалы. 82? Иә, 10 миллион дейікші мысалы. Беларусь 82-ді айтасыз. Разницасы 9 миллион теңге ақша. Бірақ сол 9 миллион теңге ақша мысалы. Мен 50 ақ сиырым бар адаммын мысалы. Ол 4 айға жұмыс істейді. Оны 10 миллионға сатып алып не істеп қоямын мен оны сүрлеп, дұрыс па? 4 айға ғана керек. Содан кейін амал жоқ, жаңағыдай тыртындап арзан техника аламыз. Содан кейін тыртындап жүріп, әйтеуір шөбімізді бірден кеғіп шаруалар жабады. Ал мысалы, екеуінің айырмашылығы 9 миллион деген өте масқара да мысалы. Ал өтелі алым деп отыр. Басқа марка ғой сіз айтып отырған. Екеуі де 80. 82 екеуі бірдей трактор, ол жобасы бір, оның қатты несі жоқ. Ол кабинасы ғана әдемі, кабинасы үшін 9 миллион төлейміз мысалы, көрдіңіз бе? Ол тура сондай трактор. Мен мысалы, өзіміз Instagram жүргіземіз. Мен сөзіме дәлел қылып оны көрсетеді аламын. Көрдіңіз ба? Әлібек Мырза, осы жерде сіз сөйлеңіз. Қазір қараңыздар, қымбат спикерлер, бұл жерде біз нақты сол цифрлармен сөйлейік. Өйткені бар ғой. Бопты. Бізде жаңағы осы эфирден кейін сотқа сүйрегісі келетін мекемелер болуы мүмкін. Жаңағы трактор шығарып отырған мекемелер болуы мүмкін. Соқтан біз мына Ресейдің сайттарындағы цифрларды алдық, өзіміздегі цифрларды алдық. Қазақстанда шығатын МТЗ-82-де 1, жаңағы Беларусь-82-де 1 деген маркалы трактор 9 миллион 700 мың теңге тұрады. Енді қараңыздар. Ресейде 10 миллион 388 мың теңге. Біз өзіміз өтіл алым төлемейміз өзіміздің отанымызда. Онсыз да лизингте отыр. Неге баға 9 миллион 700 мың? Енді Әлібек Мырза, қараңыз. Осыдан 3 жыл бұрын 2019 жылы дәл осы маркала трактор 5 миллион 900 мың болатынды. Қалай өтіл алым енгізілді? 2022 жылы 3 жылдан кейін оның бағасы 85%-ке қымбаттап кетті. Олған емес, бұл жерде John Deere деген жаңағы тағы бір не бар, комбайн білесіздер. Оның мысалға 171 миллион теңге болатын бағасы, 3 жыл бұрынғы бағасы. Қалай өтіл алым енгізілді, 271 миллион теңгеге, тіпті 500 миллион деп жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, 500 миллионға дейін баратын маркалар бар. Бұл жерде бірақ енді сұрақ туады, өтіл алымның барлығын есеп құнын шығарсақ, бұлай қымбаттамау керек еді. 85%-ке, 90%-ке. Бұл қайдан шыққан цифрлар? Не себеп болды? Техника осында жетпей жатқанда, иә? Мұндай қымбатшылықтың себебі неде? Рұқсат болса, бізді көріп отырған телекөрермендерге, ауылдағы шаруаларға дұрыс, жаңа өзіңіз айтпақшы, нақты цифрмен дұрыс анық ақпарат беру керек. Сондықтан да мына жерде көрсетіп отырған 9 миллион 700, иә, ол баға дұрыс. Бүгін таңда осындай 82 жаңа 9 жетекті трактор 9 миллион 700-ден сатылып жатыр. Ал ең қолжетімді 80 Беларусь 80 бұл 8 миллион 700. Жаңа сіз айтып отқан 11 миллион дегеніңіз сіздің негізге мен ақылға бармай ақ қой. Енді мен жобамен келтіріп отырмын. Рұқсат болса түсіндіріп кетейін. 8 миллион 700-ден қазіргі біздің нелерде сатылып жатыр. Оның ауыл шаруашылық министрлігі шаруаларға тиімді болсын деп 30%-ын шаруаға жаңағы қайтарып береді. Енді санаңыз 8 миллион 700 трактор сатып алған адамға ақшасын қайтарып береді. Шаруаға, иә, 30%-ын қайтарып береді. 8 миллион 700 тұратын техниканың 30%-ын алып тастаған кезде ар жағында бір 6 миллион қанша қалады?
көпшілікке белгілі ме, Кобальт машинасынан да арзан. Оны шаруаға жаңағы 3 ай сайын, квартал сайын бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Қазір мысалы Қазагрофинанс арқылы біздер мысалы сол утиль алым деп жатсыз ғой. Утиль алымның ақшасына 22-ші жылы шатыспасам 5-ші тамызда бағдарлама лизингке қатысты жеңілдетілген лизинг бағдарламасын іске қосқан болатынбыз. 6% бен алғашқы жарнасыз 1 жыл каникулы бар, 10 жылға дейін шаруаға. Қазір айтамын сол жөнінде. Утиль алымның 50 миллиард утиль алымға бөлінген ақша сол шаруаға кетті. Ол ешқайда кеткен жоқ. Зауыттардың қалтасында қалған жоқ. Шетелге ауысып кеткен жоқ. Шаруаға қайтып барды. Ол 50 миллиард револьверный методпен жыл сайын 10 жыл бойында жұмыс жасайды. Ал мысалы жаңағы утиль алымға байланысты техниканың бағасы қымбаттады деген бір халық арасында бір сондай бір ой бар. Отандық техникада утиль алым жоқ. Жоқ, сол ғой енді. Бүгінгі таңда нарықта сатылып жатырған 80-90%-ға жуығы отандық техника. Бұл арзан қолжетімді шаруаға техникада утиль алым жоқ. Сіз маған нақты түсіндіріп беріңізші. 3 жыл бұрын 5-те 9 тұрған техника неге 3 жылдан кейін 80%-ке қымбаттайды? Себеп неде? 22-ші жыл жасатын істеңесі жоқ. Мына геосаяси неге байланысты болып жатқан тек қана техника емес. Елімізге келетін барлық тауарлардың бағасы өсті. Ол тек қана Қазақстанда болған жағдай емес, ол бүкіл әлемде сондай жағдай болды. Геосаясат. Геосаясат. Оны біз жасырмай оның бәрін айттық. 22-ші жылғы бағалармен бүгін таңдағы бағалар салыстыратын болсақ, қайтадан орнына келді, арзандады техника. Ал утиль алымның кесірінен техниканың бағасы қымбатады деген ол қате пікір. Импорттық техникаға утиль алым бар. Утиль алым жалпы мысалы тракторға, сосын астық оратын комбайнға ғана утиль алым енгізілген. Қалған басқа қант жинайтын мысалы біздің елде өндірілмейтін техникалардың түріне мақта жинайтын жаңағы көкөніс жинайтын техникаларға утиль алым мүлдем жоқ. Себебі біздің елде шығармайды, сондықтан утиль алым жоқ оларға. Солардың бағасына 7%-ден аспайды утиль алым. Түсінікті. Мереке Исмағұлов бізде байланысты, шаруа қожалығының иесі. Тыңдап тұрмыз. Мереке, ассалаумағалейкум. Әлсалам, байланыстасыз. Жаңағы естіп отырсыз ғой осы жердегі сұхбатты. Пікіріңіз қандай? Пікір болғанда бір жағынан келісемін де, бір жағынан келіспеймін. Неге десең, бұның бәрі тірелетін себебі менімше система госуправления дейді. Мысалы, бізге беретін кредит бойынша, мысалы, біз мен барып жаңа ғана майналам деймін. Менде 700 гектар ғана жер бар. Енді оларға айтамын, мекешіктер, осылай-осылай мен комбайн алғым келеді, маған беріңдер деп. Олар айтады, біз сізге бере алмаймыз, неге десең, сіздің жеріңіз 1200-ге жетпейді. Ол енді банковский риск дейді ғой. Неге десеңіз, ана жердің шыққан пайдасы, ана комбайнды ертең жауып кету керек. Ол бір жағынан дұрыс, екінші жағынан ол мемлекеттің, үкіметтің гарантиясы болу керек. Мен үкіметке барып сұрасам, олар маған айтады. Біз сізге ешқандай гарантия бере алмаймыз, неге десеңіз, хозяйство субъектінің арасындағы істерге біз қорқылы салмаймыз, ол коррупционный метод дейді. Сондай көп нәрселер мысалы, оны если былай басына қартай оралсақ, мысалы президентіміз айтты, бізден сұрап, сендерге немене керек деді? Бізге комбайн керек, бізге трактор керек, бізге анау керек, бізге мынау керек. Онда бүйтейік, так, неге правительствоға задание береді? Осылай завод ашыңдар, осындай шығарыңдар, ауылдағы халықтарға, диқандарға жеңіл, орысша айтқанда доступный дейді ғой, техника беріңдер деп. Ол премьер-министр мысалы өзіміздің ауыл шаруашылық министрлігіне айтады, жұмыс істеңдер деп. Олар тауып алады, мысалы Қостанайдан Лаврентьев па, Смағұлов па, олар алады там жерін завод ашады. Завод ашқанда баратта Россельмашпен келіседі, Россельмаштан комбайнды алып береді, мында доғалақтарын бұрақ қояды, жанына есіл деп жазып қояды, бітті. Алады да бізге сатады, сосын айтады, бұл біздің Қазақстанның шығарған өзіміздің техникамыз дейді. Онда мен айтамын, ол біздің техникам болса, айтыңызшы, қанша процент сізде капитализация? Олар айтады, қазіргі уақытқа 33% пайыз капитализация. Локализация. Құрастыру.
капитализация, құрастыру, біз шығарған запчастар дейді. Сонда мен айтам, мысалы комбайнда 1500 запчаст болса, одан көп болғой, 1500 болса, онда 500 запчасты бізде шығарылатын болады. Солай ма? Капитализация 30% болатын болса. 500 запчасты. Соны айтыңызшы, қандай запчасты бізде шығарылады? Қандай запчасты шығарылады? Выхлап, ной ма, білмеймін анау. Металлы бір деңгейлер ма, там, барабандар ма, прочимиктер ма, болттар ма, немене шығарылады? Ондай сұраққа сізге біз, мен жауап берілмейм дейді. Мен айтам, қалай жауап берілмейсің? Сендер онда айтпаңдар, бізде завод бар деп, бізде сборочный цех бар деу керек. Ал енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, мынау Ресей мемлекетімен бағаларымен біздің бағаларды салыстырғанда арасында біздікі арзанырақ болып тұр деп. 1 миллионға шамамен. Ол дұрыс емес, жаңа мен Россельмаштың сайтына кірдім. Анау Акрос деген неше түрлі комбайндар бар ғой, там Вектор, солардың бағасын сұрадым. 23 жылы шығарған мысалы. Бізде дәл сондай комбайндар 50% қымбат тұрады. Осында келіп Қазақстанда жинаған. Ол неге, соны мен түсінбеймін. Енді мысалы біздің президентіміз айтады, мынау диқандарға, біздің ауыл шаруашылық жұмысшыларына бағаны төмендетіндер субсидиясын төлеңдер. Күліп атыр, рахмет. Билік кештеңе деп айтпаймын, неге десең, биліктегі тек қана біздің билік, ол жоғарыдан түскен бұйрықты нақтығып жеткізеді бізге. Субсидиямызды төлейді, кредитімізді береді. Ал енді мен келіспейтінім тек қана осы, мынау бізде шығаратын зауыттар айтуы. Мінекей, біздің өзіміз отанда шыққан техника, біріншіден, екіншіден бағалары анау Ростов-на-Дону деген Россельмаштан бағасы қымбат болады. Жаңа сіз айтып кеттіңіз, МТЗ Россияда деп. МТЗ ол Белоруссияда шығарылады. Белоруссияда ол 7,5 миллион тұрады. Ресейде де бар заводы. Иә. Ол бар ғой, енді крупный предприятие ол Беларусьта ғой. Бізде де қаншама мысалы, жақсы, жақсы, Мереке мырза, сіз эфирде болыңыз, байланыста болыңыз, сұрақтарыңыз болып жатса. Иә. Менше Әлібей мырза. Рұқсат болса, бағасынан бастайын. МТЗ-нің бағасын айтты ғой жаңа. Қазақстанда 8 миллион 700 тұрады. Өзбекстанда, МТЗ Беларусь 80.1 деп айтып отырмын мен нүкте бірді. Өзбекстанда 8 миллион 600 тұрады. Ресейде 8 миллион 800 тұрады. Бірақ Ресейде мынандай бір не бар. 15%-дан 30%-ға дейін мемлекет өзінің ресейлік өндірушісіне заводқа тікелей субсидия береді. Зауыт өз кезегінде осы 15-30%-ға арзандатып шаруаға береді. Соны ескергендегі баға 8 миллион 800 тұрады. Жаңағы айтпақшы, Беларусь Республикасындағы баға 6 миллион 800 тұрады. Беларусь Республикасында да осындай мемлекет тарапынан құралдар бар. Комбайнға келсек, Акрос 595 деген комбайн бар, бізде Көкшетау қаласында шығарылады. Қазақстандағы баға 94 миллион тұрады. Ресейдегі баға 90 миллион тұрады. Беларусьдағы баға 94 миллион тұрады. Ондай мен Ресеймен Беларусьда қайтадан 30% субсидияны мемлекет өзі береді бұл жерде, иә? 94 миллионнан 30% субсидиясын есептеңіз. 70 миллион дейікші. Бұл жерде көрдіңіз бе? Көп жағдайда кім Әлібей. Бұл мәселен жалпы сіздердің де кемшіліктеріңіз. Осы істеліп атқан жағдайда осының барлығын сіздерде сайт болу керек. Сөйтіп орталық органдар бар. Түсіндіру жұмыстары. Иә, түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек қой. Әйтпесе біз көп жағдайда үндемейміз дағы жаңа елдің мына шаруалардың көптеген ызасын, ашу ызасын туғызамыз. Сондықтан ашық әңгіме болу керек қой. Қазір біз ашықтық болу керек. Иә, ашықтық болу керек. Жаңағы программа айтып отыр ғой, ешқандай ақшасын төлемей мен сол бағдарламаның басқасында жүрген. Кафтан, да? Жаңағы жоқ, мен иә, Қазагрофинанстан. Ол жерге барсаңыз, қашан қарасаңыз, әйтеуір завал бірдеңкеге үлгере алмай жатады. Не үшін айтамын, жігіттер? Біз шаруамыз деймін. Біздің асып тастаған жұмысымыз жоқ. Оған жаңағындай жұмыскеріміз де жоқ. Өзіміз тракторист, өзіміз қойшы, өзіміз бухгалтер. Өзі оңбаған, бізде біреу ақсақал бар. Біреуді қараған кезде фермер бол деп айтады да. Фермер болмаса асты кім жейді? Мен сізге жаңағы жөнінде айтайын. Мен де қызықтым. Ол информацияны вираждан, біз енді шаруашылық болғаннан кейін бізге информация беріп отырады ғой. Маған қылқылдап кел, ол қанағат, сен аламын дедің ғой, бір 5 трактор сатып ал деді. Мен қуандым, о, Аллаға шүкір, мен енді қазір маған берсе, ешқандай первоначальный ештеңкесіз, мысалы жаңағыдай берсе, жерім малым бәрі жетіп тұр. Мен алып алайын деп. Барсам, ол сен документің жина дейді. Документің жинайсың. Бірақ алат алмайтының бір Алла біледі дейді. Мен айтам, нақтылық жоқ болса менің уақытым жоқ деймін, сендер мені жүретін. Жарайды, келістік оны. Содан кейін
документтим жинайм, жерин уақыт кетип калды. Жана энди оксилердин кинасы жок болгон. Жерим документтин баарын жасап, бир 20 күн айырмашылыгы болгон, бир 20-25 күн. Жан таласып, тез-тезден проектин жасап, баарын айдап барсам, энди ол болмайтын болду дейт. Ну калай сонда? Мен каншама шаруа үмүттөнүп барасың. Мисалы, бизде жана эски 80 деп айтып отурук кой. Эски 80 менен жаңа 80нин айырмашылыгы вибрация гана битти. Түк айырмашылыгы жок онун бар го. Жаңа менен эскинин. Падушкасы бар дейт. Туура сол тартат. Жок, анау эскирген техника вибрация болот да, мисалы биз болот 2 суткамен шөп шабамыз. 12 сагаттан кейде болот. Өзүм жүрөм. Ичинде өзүм шөп шабам. Мен жай гана анау кабинетте отуруп, жип менен алып жүргөн фермер эмесмин. Сыйрында баары ичинде өзүм жүрөм. Сонда вибрациядан чарчап кетесиң. Содан кийин ай бир жаңа трактор алайыч дейсиң. Шыны керек ше. Содан кийин жумушкерлерге айтасың, эй, сен жаңа трактор эмесин, сен жаңа трактор эмесин, мине. Зато 12 сагаттан жумуш тийсиңдер осындай деп айтасың. Ан жерге барып, үмүттөнүп барып барасың. Жооп беретин, сөзүнө жооп беретин адам жок. Мисалы сиз айттыңыз го, мисалы, канагат 0% менен сен техника алмайсың. Битти, сол адам жооп берсе, соң менин алтындай убактым бар го, 25 күн жана кыс төл алатын убакта жынды уктап тракторго жүгүрдүм мен. Трактор алып алайын, мүмкүндүк го. Жаксы, өкмөттү биз жамандамайбыз. Өкмөттү жаман, өкмөтүнө бизде баарыбыз бирмиз. Ол өкмөттү жамандаганын бөрү жакшы өкмөтүн бермейт го, дурус па? Энди менин маселе жоопту адам жок. Мисалы, мына канагат мынау мынандай деп айттың ба? Соган жооп бер. Мына сен канагат бир айда жанагы сиз айткан программа менен тракторду аласың дедим ба? Энди барсам баары бирин-бирине лактырат. Ана кисиге болчу, мына кисиге болчу. Эй, айналайындар, мен ита көзү жаан таласып мында келдим. Ким жооп берет десең? Канагаттын талабы өтө дурус. Көрүңүз да, соган накты жооп беретин адам болсо, эй, мына. Мине осы жооп берүүгө катышты жана өзүңүз казыр жалгастырасыз. Коңгуроо шалган көрүнмөнүбүз бар экен. Осы техниканын баасына катышты савал коем дейт. Тыңдап алсак, ал кисинин айтар кандай дереги бар экен. Салеметсизби? Сиз байланыштасыз. Кеч жарык. Ага, байланыштамыз. Өзүңүз тааныштырыңыз, айта коюңуз. Мен Павлодар облусу Аксуу району. Иә. 33 жыл болды мына айыл адаммын, я крестьянское хозяйствоны басқарып келе жатырмын. Вот. Сонда где-то бір 40-45-50-ге жақын мал ұстаймыз, қара мал. 30-ға жақын жылқы ұстаймыз. Вот. Соған біз осыдан 3 жыл бұрын, 2 жыл бұрын трактор алдым, МТЗ-82. Оның бағасы 10 миллион 300 болды. Ал енді 4 жыл бұрын бір трактордың бағасы 3,5 мың болды. 3 миллион 500 болды. Сонда қарап отсам, тыңдап отсам, қазірін бір тракторге алу, бір тракторның құнына мен 3 трактордың құнын төліп отырмын. Ауыл шаруашылығы, ауыл шаруашылығы дейсіздер. Ешқандай пайда жоқ, біз көре алмай отырмыз. Иә. Оны хотя бы процентін азайтсаңыздар, хотя бір 3%-та, 2,5%-та жұрт беріп атыр ғой, допустим, сондай кредиттарды. Тракторге сондай салса, содан кейін әлгі субсидия береміз дейсіздер. Ол субсидияны бетек аты бересіздер. Бізде счетта ақша болса, біз тракторды сатып ала аламыз. Содан кейін бірақ әлгі 3%-ті, 30%-ті бізге қайтарады. Иә, оның өзінің соңына жүресіз бәлен-ай. Бір жылға жақын. Ал енді бұлай санап отырсаңыз, вообще бізге қиын ауыл шаруашылығы. Мына тракторды алғанда бізге без предварительной оплаты болса, и сосын көп айтқанда 3% қосса, иә, субсидияда бір 30-40% қылса ғой. Ол сонда ауыл шаруашылығы 40% қылса, ауыл шаруашылығы өсер еді. Мынау жағдай, міне 2 жыл болды уже құрғақшылық болып кетті. Біз жазда да көрсем үш ай жүреміз шөп шауып. Одан ол трактор бізге қыста да керек. Малдың алдына шөп тастаймыз ұрлонды апарып. Одан мал шығарамыз, шығарғаннан кейін неге оның астын тазалаймыз. Тракторсыз қиын. Бір трактормен не істеп не қоярыңды білмейсіз. Түсінікті. Рахмет хабарласқаныңызға. Телефон тұтқасын тастамаңыз. Сауал түсінікті ғой. Бақшыңызға. Жауап беремін. Жауап бересіз ба? Жауап беремін. Қап мынау үзілістің уақыты келген екен. Содан кейін жауап берсеңіз. Жақсы. Енді бізге тікелей эфирдеміз. Әрі қарай жалғастырсақ, мына WhatsApp-қа келіп жатқан, қоңырау шалып жатқан көрерменіміз өте көп. Алдымен жаңағы Ақсу ауданынан, Павлодар облысынан хабарласқан көрерменімізге бір жауабыңызды берсеңіз. Құрметті телекөрермендер, жаңағы мына естіп отырмыз, шаруалардың проблемасы. Бұның шешілу көзі, мен айта кетейін, жаңа Жигули Молдақұлы айтып кетті. Қаржылықтың жетіспеушілігі. Мысалы, мен айтып кетейін, бізде жаңағы инвест субсидия бағдарламамыз бар, жаңағы 30%
алған техниканың құнын өкімет арқылы өтейді. Сол бағдарламаның бюджеті 70 миллиард теңге техникаға. Ал біздің есеп бойынша, министрліктің есебі бойынша 350 миллиард теңге керек. Көріп отырсыз қанша айырмашылығы бар. Ол бір. Екінші, жаңа жеңілдетілген лизинг туралы айтылып отыр. Жағы қанағат мырза айтып кетті, бардым, бәрі документті өткіздім. Бірақ жоқ болып шықты. Жоқ болып шықты. Мен айтып кетейін, анау 22-23 жылдары жасыл даму қорынан 65 миллиард мемлекет басшысының тапсырмасымен осы жеңілдетілген лизингке ақша бөлінді. Қазагрофинанс арқылы оператор болды. Қазагрофинанс. Оны бізге де айтты, оны аға. Оны мен енді сізді естідік, мен де айтып шығам енді. Ол 65 миллиард кемінде 1,5 мың шаруалар лизингке техника алды, 1,5 мың шаруа. Күн көрді дейсіз ғой. Ал енді Жигули ағамыз растайтын шығар, ана фермерлер одағы мәліметі бойынша 4 мың өтініш жағдай қараусыз қалды. Ақшаны таусылып қалған себебінен. Қаржыландыру болмай, енді бұл проблема шешілмейді. Вот, осылай ашық айту керек. Енді қарасы, осындай мәліметтерді, осындай формат. Мысалы, біз сияқты қарапайым, ауылда енді біз қарапайым фермерлерге айтса, мынандай қаражат бар, мына уақытқа шейін үлгерсең аласың, үлгермесең алмайсың десе, бітті де. Әйтпесе біз үміттеніп, жан таласып, мынаған шейін болады деп шыны керек. Документтерімді сезінсіп, анау мал төлдеп отырсай, қоя тұрыңдар, біз төрт жаңа трактор алып алайық деп шын өзім жүрдім мен. Мен енді басымнан өткен зат, жан таласып, өзі бірге қызық боласың, кім жаңа трактор тепкісі келмейді, кім жаңа машина мінгісі келмейді. А трактористтердің бәрін үміттендіріп қойғанмын, сен жаңа трактор мінесің, бәрі ескі трактор менде, бірақ жаңа тракторым бар. Сен мінесің, сен мінесің деп. Ана жерге барғаннан дейді, не дейсің сен бұл кісіге? Мынау бұл әңгімені қазір сол Қазагрофинанстың басшысы, басқарма төрағасы бар. Прашов Айдар деген азамат. Сол естіп отқан шығар. Жалпы бізде мына бюрократия дейміз ғой. Енді ол бар, ол бар мәселен. Оны мойындау керек. Иә, мойындау керек. Енді жаңағыдай ашықтық деген әңгіме ол дұрыс керек. Әрине. Бізде сол тәрбие жұмыстан ашар. Мен бұны әр фермерлерден расында тура жаңа қанағаттың айтқандай әңгіме көп келеді. Бұл азаматтарға мемлекеттің міндеті. Мына азаматқа рахмет айту керек. Сонау шет ауданынан бүгінгі мына кездесуге келіп отыр. Өзің жанайқайын жеткізейін деп. Біз жаңа кулуарда да мен сөйлестім. Қанша малы бар, жаны бар. Бұндай азаматтар Қазақстанда, қазақшасын айтқанда санаулық. Қазір ауылдан жастар кетіп жатыр. Мен өндір, ол әр мінбеде айтып жүрмін ғой, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан бүгінгі күнге ауыл шаруашылығына оң көзбен қарайтын, ауыл шаруашылығының стратегиясын тиянақты сөзбен емес, іспен нақтылайтын әңгімелер керек. Әрине, әрине. Вот, жаңағыдай сіз айтып тұрсыз ғой. Қанағатты сол анау Қазагрофинанстың басшылары сол Қарағанды облысының барып іздеп жүріп, айналайын ау, сен қанша гектар жер шабасың? 600 гектар жер шабасың. 600 гектар жеріңе сенің мына екі палаталы кошелка, мынау емтізі Беларус, мінекей мына бірінші кезекте мына оформлениені жасайық деп тұра осы бұл азаматты жаңағы папкасын арқалатып жаңа Қарағандыға келтірмей сол орнында Ақсу аюлда шешіп беру керек. Мәселе солай. Болашақта біз осының төңірегінде жұмыс жасаймыз, кім қанағат. Мысалы аға, сен ешқандай ойлама, сен іздеушің, сұраушың жоқ. Жоқ аға, былай ғой. Берде бәріміз сырылдап отырық қой. Ой, ауылға жастарды қалдыру керек, жастарды қалдыру керек. Бірақ әншейін сөз, ешқандай механизм жоқ. Мысалы қараңыз, мен фермермін. Аллаға шүкір, мен бірақ енді өзім ауылда өскеннен ауылды жақсы көремін. Ал кейбір адамның бәрі ауыл жақсы көрмейді ғой, көрдіңіздер ме? Кейбір адам ақшасы болып тамақ тоқ болса болды. Бәрі мен сияқты саудагер емес қой, көрдіңіз ба? Сондықтан мен оған айтамын, қалаң қайтесің деймін. Дұрыс па? Сен қалаң қайтесің, мен саған 300 мың айлық беремін деймін. 300 мың айлық табу үшін мен техникаларым сынбай 4 айда кәдімгі жақсылап тұрып шөп шабуым керек. Мысалы 10 мың рулон қой ектеңіз, 100 миллион теңге ақша. Ол әжептәуір оборот. Ал шөп деген мысалы біз қазақтар өзі не екенін білмеймін. Біз Европа анау дейміз, мысалы не то что Европа, Қазақстанның өзінің шаруашылығы жүргізу мәдениеті бар. Оңтүстік екі ағай, үш ағайда шөбі жанып кетеді, орда шабу деген жоқ. Оны айтпай ақ. Ал мынау солтүстік өңірлерде аллаға шүкір қар жауғанға шейін біз ноябрьге шейін шөп шабамыз, өйткені спрос бар. Бірақ техникамыз үлмейді, қаншама адамдар малын сатты. Біздің техникамыз жаңа болып тұрса, біз одан да қатты жұмыс істейміз, көрдіңіздер ме? Мен жалғыз ғана 600 гектар жерім бар деп тұрмын ғой. Мен одан да көп елдің жаңа қалада жатып алып
Мен ол о жаққа қарай бармай ақ қойсын. Ол проблема бұны тақырыптан асып, соқшын жерге беріп қойғандар бар ғой. Иә. Мысалы, енді оны несін жасырамыз? Қоғам біледі ғой оны. Иә. Бірақ соңында механизм мен айтам. Ана жерді бізге алып бермесеңіз, сен бірінші заявление жаз дейді. А мен қазақпын ғой. Атамның тәрбиесінен өскен баламын. Мен көршімін барып айта алмаймын. Е, ана көршім қалада жатыр. Сен оның жерін басқа мен шауып отырып, сен маған жерін бер деп айта алмаймын. Көрдіңіз бе? Осындай өзекті мәселелер бар. Мен ауыл шаруашылығына да біздің әкімге де барып айттым. Аға, ауылдың жанында бос жерлер болса, беріңіз. Мен сабайын да халыққа қарапайым арзан шөп берейін. Сен анау қалада жатқанның 30%-ін соған бергенше, шөп 15 000 болса рулон, 10 000 теңгеде мен дайынмын дедім. Қарапайым халыққа рулон беруге. Сондай механизмдар бар. Соны істегім келеді. Бәрі жақсы ойлайды біздің үкіметте ше, бәрі жақсы ойлайды. Мен жаман ойлағандықтан көрмедім. Бірақ алдыға қарай жүрмейміз. Бір арифметикасын келтіріп, элементарный зат қой, солар неге істемеске дейді. Өте дұрыс. Көрдіңіз бе? Енді Бақыт мырза, ақша жоқ, бюджет жоқ деп айтып, бір енді негізі секілді. Сол енді қашанғы біз үстіп уәдемен тойдыра береміз шаруаларымызды. Мәселен, шешу жолдар бар шығар. Ақшаны қарастыру, бюджетке бөлу, жаңа субсидияны айтып отырмыз, 30% лизингті айтып отырсыздар мысалға. Бұның бәрі қандай енді бұлай? Алу жолдары, шешу жолдары қандай? Мен сізге айтып кетейін, біз енді министрлік ақша жоқ деп отырып жатқан жоқпыз. Іс-шаралар жасалып жатыр. 22-ші жыл мынау жаңа айтылып жатыр ғой, инвестиция субсидия бағдарламасының бюджеті 76 миллиардтан 120 миллиардқа дейін көтерілді бюджеті. Ол 22-ші жыл. Биыл жаңа Жигули ағамыз айтып кетті, 100 миллиард теңгеге республикалық бюджеттен жаңағы жеңілдетілген лизингке қаржы бөліні іс-шаралар жасалды. Ұлттық экономика министрімен, қаржы министрлігімен оның бәрі қолданды, келісілді. Бірақ енді қазір жоспар мынау республикалық бюджетті анықтау кезінде сол 100 миллиард дер кезінде бөлінсе, онда жағдай техника жаңарту деген. Мынандай жағдайлар да бар да. Қазір. Ол мен мәселен бір ауыл шаруашылық министрлігін бір жақтап тұрған жоқпын. Бұл жаңа кім қанағаттың сөзі бар, қанағат. Бұл қанағат бүкіл өкіметке өтініш жасап тұр ғой. Бізге жаңағы көп сөзден гөрі бізге сіз керек, тенат көмек жасаңыздар деп тұр. Мен жұмыстағым келеді, менің өндірісімді жаңа арғай дамытуға әрекет жасауыма жол ашыңдар. Қолыма теселі қаражатын беріңдер, теселі техниканы бер деп тұр. Ал енді жаңа қаралған 100 миллиард теңге ақша, ол ауыл шаруашылық министрінің қолында тұрған жоқ. Мәселен, қайда жатыр? Бұған мәселен үкіметтің құрамына кіретін экономика министрлігі бар. Қаржы министрлігі. Қаржы министрлігі бар. Вот осы азаматтар, мен өткенде жаңағы мәжілісте үкіметтің жаңағы кейбір мүшелерінің есебін тыңдадық қой. Сонда менің ашына айтқан себебім осы. Е, айналайындар-ау, мәселен бізде 20 миллион халықты еркін асырауға мүмкіншілігіміз бар ғой. Бар. Сол 300 мың жаңағы шаруаның, 300 мың шаруаның барлығы мына соның кем дегенде бір 70-80% осы қанағат сықылды азаматтар. Бұларға қолына қармақ беру керек қой. Жұмыс істеуге мүмкіншілік жасау керек. Сондықтан біз ойлаймыз, бұл мәселеден біз қайтпаймыз. Мына заң шығарушы орган ретінде үкіметтің есебін тыңдаймыз, талап жасаймыз. Қанағаттың айтып тұрған талабының бәрі дұрыс. Вот осы эфирде атқа мінген азаматтар да естісін. Мен сені қолдаймын. Енді утиль алымға келетін болсақ, нақты жауап берсеңіздер, утиль алым енгізілгелі бері қанша техника утилизацияланды? Иә? Бізде және осы қанша утилизациялық мекен бар? Қателеспесеміз Қостанай облысында ғана. Оның өзінде бұл мекеме ешқандай қабылдау жүргізбейді деген ақпарат естідік. Рас па, жоқ па? Утилизация мәселесіне экология министрлігінің құзыретіндегі мәселе. Хабардар шығарсыз? Мен сізге өнеркәсіп инвесторлар одағынан келіп отырсыз. Мен мына жерде өндірушілердің жаңағы мүддесін арқалап келіп отқаннан кейін хабардармын әрине, бірақ бұл мәселенің неге шешіліп жатқанын, қандай мәселелер бар екенін мен сізге жаңағы айтуға ешқандай нем жоқ. Құқығымыз жоқ. Құқығымыз жоқ. Көрдіңіз ба? Бізде енді утилизациялық ағымға келетін болсақ, жасыл даму деген Қазақстанда жабық даму деп атын аударуға келетін шығар. Енді жасыл даму деген мекеме бар. Бұл мекемені біз осы уақытқа дейін үш рет ресми түрде, ресми хатпен эфирге шақырдық. Үшеуінде де бүгінде міне әне келеміз, міне келеміз деп соңына дейін сүйреп алып келді де келмей қойды. Ал сұрақ көп. Көріп отырсыздар, иә? Сұрақ көп. Бір зат айтайын.
Мысалы, МТЗ-82 дегенге не утил керек, мен соған таң қалам, соған мұйым жетпейді бар ғой, шынше. Шын, енді мен енді современный адам, мысалы, мен Европадан техникалар алдырам, алғашыр әлеметтік желі бар ғой, мысалы, көп затты көресің. Соң кейін 82-лер бізде бар ғой, әлі бар ғой, ең бірі шыққан 82-дегі трактор, солар бар. Оған утилизацияның қажеті жоқ, мысалы, да? Не себепті оған утилизация керек? Мен соған мұйым жетпейді. Несін оған керек? И қай жерде оны жасайды, соны утилизация жібермей-ақ қойшы, арзан соны сайман алайық. Мысалы, элементарный калинвал дейікші, мысалы калинвал. Бұрынғы совет үкіметінің калинвалын дейміз қазір, бушный шроттардан. Несін жасырамын? Өйткені кейінгі мынау енді қай жақтан жасағанда бәлен деп айтпай-ақ қой, зауытын білмеймін. Жаңаның талапқа сай емес. Әкеген кісілердің жаңа валысына, содан кейін бушный вал дейміз енді. Уже анау баяғыда Сталин жасаған. Мысалы, енді қарапайым халықтың тілінде солай болып қалды ғой. Соны іздейміз де, кәдімгідей ескі МТЗ-ның запчасын іздейміз, ананы істеу үшін. Ол утилизация емес, бізге запчасы үшін керек. Ол 82 деген трактор, мынау Беларусияға рахмет, ол как самолет сияқты. Бір рет жасадың, ол 10 жыл жайымен жүріп береді. Майын ауыстыр, фильтрін ауыстыр, суын бәрін дұрыста, ес дұрыс бір кішкене бас дейтін әйтеуір болимен адам тепсе болды, 10 жыл жайымен жүріп береді. Түсінікті. Рұқсат болса айта кетейін. Менің әкем бір ауылда қанағат сияқты шөп шабады. Мал шаруашылығымен айналысады. Т-40 деген трактор бар 70 жылғы. Әкем айтам, неге жаңа трактор алмайсың? Деп айтам, маған айтады. Сен төлесең өтемін, аламын дейді. Себебі шындығына келсек, 12 айда бір ай ғана жұмыс істейді. Мысалы мен әкем шөп шабады, жаңағы егіншілік жоқ. Бір айда шөбін шабады, орады, жинайды, болды, ол трактор тұрады. Оны фермерлердің әрбір адам сияқты қой, өзінің техникасына жауапты қараса, ол техника жүреді, мысалы. Ең енді басты ол салдары, мына ағаларымыз айтып кеткендей, мемлекет тарапынан жаңартуға ақша қаржының жетіспеушілігі. Егер де ана қанағат сияқты құжаттарын бар жинап, бар техникасын алса, жаңа техникаға қол жеткізсе, ол фермер ана ескі МТЗ-ден не қылсын, ары қарай жүргізіп май-май болып. Оны аппаратты жаңағы металлонға тапсыра ма, утилизацияға тапсыра ма, ол өзінің шаруасы. Мұны салдар себебі осы ақшаның жетіспеушілігінде. Бірақ оған қарамастан біздер өндірушілер, мына оңтүстік өңірде өндірушілеріміз бар. Трейдинг деген мәселені білесіз ғой, трейдинг. Мысалы, ескі көлігіңіз болса, апарасыз да тапсырып, жаңа көлік аласыз. Айырбастау ғой енді. Сол сияқты оңтүстікте осындай нені қолға алып жатырмыз. Шаруалардан ескі техникасын, жаңағы МТЗ-ді, басқасы осын жинап, мен айтайын ойымды, жинап, ол техниканы алып қабылдап, жаңа техникасын бағасынан арзандатып, жаңағы шаруаларға сондай жаңадан қолға алып жатырмыз осындай мәселені. Енді мен жаңа бір айта кететін зат. Үзілістен кейін айтасыз, бір минуттан кейін ораламыз. Енді қараңыз. Әрі қарай жалғастырсақ мына тақырыпты. Жаңағы утилизация мен айтып кетейін, сөзіміз өлді ғой. Енді қараңыз. Сіз айтып жатсыз ғой, жаңа техникасын, ескі техникасын беріп, жаңа техника аламыз деп. Мысалы қараңыз. Енді ол техника, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, бір жарайды 8 миллион болсын шығырсын, 500 мың теңгесін жарайды бердім. 8 миллион теңге ақша алу үшін көктем айы. Мысалы көктем айында алу керек. Біз июль-июльде ол техниканы ала алмаймыз, керек жоқ ол уже. Өйткені ол қарастырылады, пока алып келеді, одобрит, ол уже күз болады. Оны қайтеміз ол техниканы, көрдіңіз ба? Дәл қазір керек қой. Дәл қазір керек. Бардың, оны мысалы мен қазір Аллаға шүкір, соң деген бәрі бар, сеп тұрғаным бар, отчетім бар. Бар екен. Ертең кел тракторыңды айдап кет деген шаруа болу керек, көрдіңіз ба? Соң тақырыптан алып кеттім ғой. Мен сізге жаңағы затты айтайын. Утиль дегенде. Мысалы, менің оборотым 100 миллион теңге. Мысалы, мен уже өскім келу үшін жақсы шопырлар тартқым келеді. Жігіттерге, сен жаңа трактор мінесің, 5 жаңа трактор мінесің, айлығың мынандай. Өйткені мен оборотым примерно сондай. Мен бөліскенін жақсы көремін. Менің бір жақсы ағам бар, Нұрғазы деген ағам бар. Сол кісімен кәсіп бастаған, сол кісі айтқан, қанағат байығың келсе, жан жағыңды бай дейді. Байыт дейді жан жағыңды. Сол себептен мен бәріне бөлсем, трактористқа да. Ақшам келіп тұр ма? Мә, 300 мың теңге айлық, 500 мың теңгеге соғым, сондай қылып сегім келеді да. Сол себептен мен жаңағындай шаруа істеуім керек. Содан кейін менде жаңа тракторым қалды ғой. Сіз айтпақшы, 1,5 миллион тракторым қалды, мен отырамын да. Соң мен сияқты тыртындап жас кезімде дегендей тыртындап келе жатқан бар. Ешқандай ақшасы жоқ, жаланбыт. Мен солай бастаған. Мысалы, бір екі әке шешемнің қалған малымен. Соны айтамын, ей бауырым, мә, сен мына тракторды ал. 1,5 миллион теңгеге саған бердім. Оны ол утилға жібермейді. Ол оны мен сияқты кәдімгі әлпештеп, күтіп, үстіне бір 500 мың салып, моторын бәрін істеп, ол онымен мен сияқты 10 жыл пайда табады. Мысалы, мен сол тракторларым тұр. Мен соны биыл соны жаңартып алайын деген ғой. Сұрақты қойыңызшы. Енді қараңыз.
Сұрақ дегенде мен сұрақ емес, мен жаңағы утильдің мәселесін айтамын. Утиль керек жоқ деп айтып отырмын, көрдіңіз бе? НТЗ-ға утиль керек жоқ. Оған не үшін? Өйткені оны әлі біздің балаларымыз істейді. Ол бәріміз сол сияқты 100 миллиондық доходы бар фермер емеспіз ғой. Бұл жерде қанағат жақсы нәрсе көтеріп отыр. Неге десеңіздер, мынандай бір проблема бар. Жаңа біз тек қана комбайн емес, комбайн, трактор, тағы қандай техника өндіреміз? Тіркемелі, аспалт тіркемелі техникалар. Ол вообще енді қараңыз. Шынжыр табанды тракторларды өндірмейді екенбіз, құрастырмаймыз. Түйнектер мен тамыр дақылдарын жинауға арналған машиналар құрастырылмайды. Күріш, мақта және жүзім жинайтын комбайндардың өндірісі жоқ дейді мамандар. Солай ма? Әрине. Ақыры олар енді өндірісте жоқ болса, оларды біз өзіміз құрастырмайтын болсақ, оларға қандай утиль алымның қажеті бар? Утиль алым жоқ оларда. Жоқ қой. Утиль алым жоқ. Мен басында ашық айтып кеткенмін, утиль алым жоқ оларда. Утиль алым жоқ. Тек қана МТЗ деп тұрсыз ба сіз сонда? Жоқ, мысалы МТЗ деген өзі қарапайым шаруаға керек зат. Мысалы бізде бүкіл өзі Қазақстанды қарасаңыз, малмен өткен адамыз ғой. Жоқ, қараңыз, сіз Қанағат мырза, сіз шатастырмаңыз бұл жерде. Қараңыз, сіз Ресейден алып келсеңіз, оны иә, қымбат алып келесіз, оның үстіне утиль алым төлейсіз. Қазақстанда сіз оны бір 500 мың, 1 миллион арзан қалып отырсыз ғой. Ол жерде сіз онсыз да утиль алым төлемейсіз. Жоқ, бұл сұрақтың қандай қажеті отыр сонда? Жоқ, енді қараңыз, бұл кісі айтып отқан утилизация не керек деп отыр. Не керек деп отыр ма оны? Иә, оған да мынандай жауап бар. Жаңа ағаларымыз айтып кетті ғой, 80% бар техниканың ескірген. Жаңа сіз айтып отқан техниканың ескірген. Бүгін жағдай осылай. Мемлекет жалпы 19 жылдан бастап, қана 5 жыл өтті, 19 жылдан бастап мемлекет өз тарапынан қолдау, өндірушілерге қолдау көрсетіп, салықтан босатты, басқасы тағысы. 5 жыл ішінде жалпы мына машина жасау саласы деген ол күрделі сала, күрделі сала. Әрине, әрине. 5 жыл ішінде аяқтан тұрып кету өте қиын ол сала. Оны кішкене былай біздің көрермендеріміз дұрыс түсіністікпен қарауын сұраймын. Енді айтып отырсыз ғой, жаңарту мәселесіне біз енді кірісіп жатырмыз жаңарту мәселесіне. Президентіміз айтты 400 миллиард бөлеміз деп. Енді Алла қалап соның сол ақшалар бәрі бөлінсе, сіз жаңа техника қол жеткізсеңіз, ана өзіңізде ана тракторды апарып тастайсыз, мінбейсіз ол техниканы. Жоқ, соны айтып отырмын ғой. Оны да алатын адам бар, утильсіз. Жаңағыдай қарапайым өзім сияқты жаңа жастар бар ғой мысалы. Жаңағыдай сіз айтпақшы, әкеңіз сияқты, оған мен сияқты пайда тауып керек жоқ шөптен. Ол жаңағы өзінің 20 сиырын да, 20 сиырына асырау үшін 1,5 миллионның жаман 80 жетеді ол кісіге. Ол баратта теуіп өзін. Сол фермер. Соны айтып отырмын да, сұрақ. Бірауыз жауап берсін сөйлеуге, мен айтайыншы. Может, мен білмей тұрған шығармын ағалар. Енді оған мырза. Мен былай жауап берейін. Жаңағы Алиби мырза да айтып отыр, 8 миллион 700 мың каиктің МТЗ бағасы тұрады. Ертең мысалы бүйтіп жоспарлашы, утиль алып тастады. Сол баға сол бойынша қалады. Өйткені оның бағасында утиль алым жоқ. Онда ол сол бағамен қалады, бірақ ол отандық техника болған себебі шетелден алып келсеңіз утиль алым төлейсіз. 30% субсидия беріледі, жағдай жеңілдетілген лизинг бағдарламасына қосылады. Ол утиль сборды алып тастағанда ол мәселе глобально шешілмейді. Сол үшін сырылдап отыр. Біз енді кешіріңіз, сөзіңізді айтайын. Мен просто бұл жерде айтып тұрғаным, ананың бағасы сол утиль үшін қымбат болады деп тұрмын, көрдіңіз ба? Жоқ, ондай емес. Енді сол мен енді қарапайым шаруамын ғой. Оны осындай анықтап түсіндіретін бағдарламалар бар. Халықтың арасында Instagram, TikTok деген бар ғой. Мысалы, мен TikTok-та отырамын ба, трактор, мал жөнінде ғана келеді. Әлеуметтік желі сондай ғой өзі. Біздің тақырып сондай. Сондай информациялар өтсе, мынандай деп. Ол лезде барады. Енді бұл жерде тағы бір жақсы сұрақ туады. Қанағаттың ойын жалғастыра кетейін. Кешірім сұраймын, жүгілеміз. Кешірім сұраймын сізге. Біз тек жаңағы Беларусьтің техникасын неге мінуіміз керек деген сұрақ туады. Бірақ кешіріңіз, айтайын. Импортқа қатысты. Ол жақсы техника. Жоқ, жақсы болса жақсы шығар, иә. Енді мына жерде 2020 жылы бізге утиль алым енгізілгеннен кейін нарықтағы бірнеше ірі бренд компаниялар кетті бізде, мысалға келіп жүрген деген сияқты. Міне, комбайндардың танымал брендтері трактордан Lowell, Ito, Dongfeng, Wusheng, астық жинайтын комбайндардан Торум, Дэш, Фар, Тукана, сүрлеме жинайтын комбайндар Пик, КВК, себу кешендерінен Эмити, Поттингер дейді. Сіз айтып кеткен брендтердің 90% бізде оқшауланған. Оқшаулаудың орташа деңгейі 33.5% құраған екен. Утиль алым енгізілгеннен бастап, 2019 жылдың 99 айынан бастап енгізілді. Тек қана отандық техникаға енгізілді. Бір жылдай біздер шетелдік брендтерге уақыт бердік. Елімізге келіп, завод соғып,
ақша құйындар. Жұмыстарын істеңдер деп. Иә. 21-ші жылы білесіз, президенттің шақыруымен немістің класс бренді келді. Петропавл қаласында тракторын шығарады, комбайнын шығарады, жаңағы егін егуге пассивный комплекс дейді, хорш деген шығарады. Мен сізге айтайын, трактордың тек қана бүгінгі күні 11 бренді бізде 106 моделі оқшауланған. Осы Утилизбор кіргізгеннен кейін инвесторлар кіріп, зауыт соғып. Лаболымызды Қытайдың қазір 5 брендімен жұмыс істейміз. Класты қосыңыз, Дойцфарды қосыңыз, Италияның. Мен анау немен Ресей мен Беларусьті атпай-ақ қояйын. Комбайнда солай, комбайнда бүгін таңда 5 бренді бар. Таңдау көп бүгінгі шаруаға. Бірақ бір мәселе бар да, енді қараңыз. Бір мәселе бар, кешіріңіз аға. Мен бұл жерде бір корректировка жасап жүрмін, қараңыз. Мен де Қытайдың тракторын алғым келді. Мысалы, ол доступный ғой, Құдайға шүкір, қазір бар. Бірақ бізде мына 4 ай деген, кәдімгідей 6 ай біз оған сығып кіргізуіміз керек, көрдіңіздер ме? Анау Қытайдың бір тракторы жаңағындай сынық қалса, бір элементарный бір штуцері, мысалы көрдіңіз ба? Не үшін біз ол Қытайға қызықпаймыз? Жақсы шығар. Сол штуцер сенізді 15 күнің ұстайды. Ал айтады ғой, жаздың бір күні қыстың 10 күнін асырайды деп, көрдіңіз ба? Сондықтан МТЗ деген біз неге жүгіреміз? МТЗ. Өйткені әйтеуір металлонға барсаң да МТЗ-ні табасыз. Көрдіңіз ба? Сол сияқты ғой, көрдіңіз ба? Сол себептен жаңағы неге 82 жаңа МТЗ-нің көбейгені, неге біздің нарықта ол көп? Біз енді шаруалардың арасында мынандай әңгіме жүр. МТЗ түспей қойды бағасына. Лоул кірбет, Қытай кірді, содан кейін бағасы түсті деп. Енді көрдіңіз, қарапайым халық білмейді ғой. Біз енді мен осы уақытқа шейін солай деп ойлап жүрдім. Мысалы, Қытай кірді, Қытай арзан әкеледі ғой, мысалы, техниканы арзан әкеледі. Біздің үкімет, әлде білмеймін, кім шығарып атқан фирма ма, солар амалсыздан ана өтпей қалғаннан кейін, Беларусь өтпей қалғаннан кейін сондай істепватыр деген ой келеді. Бұл жерде көрдіңіз бе? Ақпарат жоқ. Нақтылық осы үкіметте мынандай деп тарсылдатып айтатын. Жауап беретін адам болса болған да мардымды жауап беруге болады, рұқсат болса. Жаңағы мен айтып өткен брендтердің өндіруші мен импорттаушының айырмашылығы неде? Өндіруші біздің елімізде оқшауланған, осы елде техникасын ары қарай сатуға, дамуға мүдделі. Сол себепті мысалы сатқан шаруаны тастап кетпейді. Мен саған техника саттым, ақшаңды алдым, болды деп. Гарантия бар, сервисная гарантия, бір жыл ма, үш жыл ма, гарантийный срокта қызмет көрсетеді. Одан кейінде қызмет көрсетуге мүдделі. Себебі оған ертеңде сол шаруаға тағы бір техникасын сатуға мүдделі. Ол нарық қой. Одан басқа мына сервисный орталықтар дейді. Біздің мысалы ірі-ірі компанияларда 20 бізде регион болса, соның 20-сына деп айтпайын енді. Бірақ соның бір 15-16-сында өзінің филиалдары бар, сервистік орталықтары бар. Мысалы диқаншыға 20 күнде егін егетін болса, 20 күн егін егуге 20 күн кететін болса, жаңа сіз айтпақшы, бір сағат уақыты оған алтындай болып көрінеді. Сол себепті өндірушілер телефон звонок түсті ме? Бір сағат, екі сағат немесе алыс аудандар болса, жарты күнде баруға тырысады. Ана фермердің сынған трактор немесе комбайн ары қарай жөндеп жіберуге ол мүдделі. Мынау бізде былай да мына жігіттердің айтып отқан сөздеріне былай қосымша. Жалпы қанағаттың қойып тұрған талабының бәрі орынды. Ол қарапайым еңбек адамы. Оған толық жағдай жасау керек. Менің түсінігім бойынша осы ауыл шаруашылығымен айланысамын деген азаматтарға мемлекет тарапынан тиесілі қаражат, соны екінші осы техника ғой. Толық қамтамасыз ету керек. Біз енді мынау мәжілісте аграрлық мәселелер жөніндегі комитет бар, енді соның мүшесімін ғой. Біз осы отандық ауыл шаруашылығы техникасын құрастыру, оның жағдайы туралы мәжілісте екінші рет қарадық осы мәселені. Барлық жаңағы жауапты мекеменің басшыларын бәрін шақырып, тенақты осының төңірегінде әңгіме қозғап, әрқайсына тенақты тапсырма бердік. Біз мәселен, қанағат өзің білесің, сенің ана емтізіңе үш түсті соқа керек. Сол соқа біздің Қазақстанда шықпайды. Ал енді шығаруымыз керек. Біз қазақ деген намысымыз болу керек қой. Мәселен, сол соқаның ана лемік деген тістері бар. Ол шықпайды біздің басқа елдің. Басқа елдің мемлекетіне қызмет жасаймыз, ақшаны сол жаққа апарып береміз. Енді биылдан бастап бұл саясат ептеп өзгереді. Отандық ауыл шаруашылық техникасын құрастыру, оның құрал саймандарын жөндеу жөнінен бізде 18 зауыт бар. Сол 18 зауытқа айланып келгенде жаңа Бақыт мырза, сіздер
биліктің тұтқасын ұстап отқан министрліксіздер. Сондықтан осының төңірегінде әрекет жасау керек. Бізге берілген уақыт аяқталған екен. Ауызды, ойбай, жоқ болды, анау жоқ болды деген әңгіменің бәрін доғару керек дағы. Қазір сол мына қиын қыстау жағдайдан шығудың амалын жасау керек. Ауыл шаруашылығымен айлансам, мал бағам, егін егем, мынау отаныма азық-түлік мәселесін шешем, көмектесем дейтін азаматтарға толыққанды көмек беру керек. Мен қанағатты қолдаймын. Болашақта мен байланыста боламын қанағатпен. Жеке өзіңе сен сықылды азаматтарға көмектесуге біз қызмет жасаймыз. Қанағат мырза, жауаптарға қанағаттандыңыз ба? Енді қысқа нұсқа. Енді білмеймін ғой, қазір өзі бірдеңеге сенуге қалды қашанша. Енді үміттенеміз, бізде мемлекет бізді қолдайды деп, қарапайым шаруалардың өзегіне түсіп қараса деп, поверхность емес, мына кабинетте отырған бастығынан сұрап емес, қарапайым шаруадан сұраса деген ойдамыз. Сіз әтей бүгін осы жауапты мекемелерді шақырып, барынша жауап беруге тырыстық. Алыстан соның Қарағанды шет ауданынан келіп отыр, мысалға қажет сұрақтарға жауап алып. Бұл сұрақтар біздің шаруалардың басым бөлігінде, жаңа өзіңіз айтқанда 80%-нің ойында жүрген, көкейінде жүрген сұрақтар. Бұл тақырыпқа тағы да ораламыз біз. Өтелі алу мәселесін жеке талқыласақ. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.